Елімізде ескі көліктерді жоятын зауыт іске қосылуы мүмкін. Кәсіпорын орналасатын аймақтарда белгілі. Бұл жөнінде бүгін орталық коммуникациялар брифингінде инвестициялар және даму министрінің орынбасары Альберт Рау мәлімдеді. Жоспар бойынша зауыт үш қалада, нақтырақ айтсақ Астана, Алматы және Шымкентте салынады. Ал көнерген көліктерді қабылдайтын арнайы орталықтар әр облыста болады. Аталған жоба еліміздің машина құрастыру саласын жаңа белеске шығарады деген үлкен үміт бар. Жалпы ширек ғасыр саладағы өндіріс көлемі ақшаға шаққанда 17 есеге өсті. Ең жоғарғы көрсеткіш 2013-2014 жылдары байқалды. Бұл кезеңде отандық көліктердің өндірісі 950 миллиард теңгені құрады. Ал экспортқа келсе, қазақстандық темір тұлпарлар Орта Азия, Араб әмірліктері және Грузия елдерінде сұранысқа ие. 2015 жылы өздеріңізге белгілі себептермен өндіріс төмендеді. 2014 жылмен салыстырғанда 30%-дан жоғары өндіріс азайды. Былтыр күзден бастап өндіріс қалыптасы бастады. Ал енді биылғы жылы біз сол төмендеген көрсеткіштің жылдың аяғымен 91%-ға дейін жеткіземіз.